Аққулы ауданында жастар лайф ел жастары кітабының тұсаукесері өтті. Кітапқа Аққулы өлкесінің 18-35 жас аралығындағы дарынды жастар енді. Шараға аудан басшылығы мен кітапқа енген жастар қатысты. Кітапқа түрлі салада нәтижелі жетістікке жеткен ауданның 34 дарынды жастары іріктелген. Лента қию құрметі аудан әкімінің орынбасары Дулат Молдағалиновқа берілді. Бұл бастаманы қолға алған кітапхана ұжымына алғыс білдіре келе, сала мамандарын өткен кәсіби мерекемен құттықтады. Ал ауданның мәдени өміріне үлес қосқан жастарға алғыс хаттар табыс етілді. Бұл бастама өскелең ұрпаққа мол үлгі, аудан жастарына зор мақтаныш. Құр жастар емес, енді жалпы осы аудан тұрғындарының үлкен бір мақтаныш деп есептеймін. Алдағы уақытта ауданымызда жарқын болашаққа жол салған жастарымыз туралы кітаптар әлді шығатынына кәміл сенемін. Қымбатты жерлестер, жалынды жастар, сіздерді тағы да бір мәрте мерекемен құттықтай отырып, мықты денсаулық, отбасыларыңызға жақсылық, қуаныш тілеймін. Еліміздің болашағы жастарымыздың қолында демекші, әр бастамаларыңыз берекелі болсын. Жастар лайф ел жастары кітабының жарық көруіне ұйытқы болған Аққулы ауданы орталықтандырылған кітапхана жүйесінің басшысы Дарико Табулова. Ең бірінші мақсатымыз біздің жастарымызды елге таныту. Өйткені біздің ауданымызда өте көп талант, өздеріңіз көріп отырсыздар. Жас талантты әншілер, спортшылар, және де кітап жазуда енді біздің жастардың өте қолдан жақсы келеді деп ойлаймын. Сондықтан енді осы балапандарымызды, осы жастарымызды елге көрсетейік деп едік. Идеям енді осы жобаның өзімдікі облыстық кітапхана жобасы аясында барлық кітапханашылар жүйесінің ішінде енді біздің кітапхана осы жобаны ұсынып отыр. Эльмира Абитжанова ақын журналист. Саладағы алғашқы қадамдары Аққулы аудандық газетінде бастау алған. Кезінде қалыптасуыма тұлға болып, сосын облыстық деңгейде танылуыма осы ауданның бірден бір қолдауы жерлестерімнің әсер етті. Сосын туған жерге деген сүйіспеншілігім бүгін енді келіп отырған жайымыз да сол ғой. Сондықтан мұғалімдеріме, жалпы жерлестеріме алғыс, бүгінгі күннің шарасын ұйымдастырушыларына бәріне. Бүгінде Аққулыда өсіп өнген жастар елорда сахналарын бағындыруда. Солардың бірі Қорғаныс министрлігі орталық ансамблінің солисі Елдана Габерман. Ұлттық мереке күні елорданың төрінде өнер көрсеткен ол туған жерге асыға келген. Астанадағы жауапты қызметіне қарамастан қолы тиген сәтте ат ізін құрғатпай Аққулыға жиі келіп тұрады. Өте қуаныштымын. Бізді осы құрметтеп, ұмытпағандарын, жастарды қолдап, осы мәдениет үйінде, осы Аққу ауданында туып, осы Аққу ауданның орта мектебінде оқыдым. Осы мәдениет үйінің ең бірінші қадамын, осы ән жолын, өнер жолын осы жерден үлкен сахнаға шықтым деп айтуға болады. Фото-видео мобилография бүгінде қарқынды дамып келе жатқан сала. Кітап бетінен табылған жанның бірі Есенжол Исабек. Кәсіби мансабын Аққулы үні газетінде бастаған. Бүгінде облыстың түкпір-түкпірін аралап, әдемі сәттерді камераға түсіріп жүрген кәсіби фотограф. Оның жұмыстары көпшіліктің жүрегінен орын алып үлгерді. Кітаптың тұсаукесеріне орай таңдаулы фотосуреттері көрмеге қойылды. Кәсіби түрде 7 жыл бойы фотомен айналыстым. Өзіме фото түсірген қатты ұнайды. Өйткені адамдардың эмоциясын көрген маған қатты ұнайды. Ең фотоға түсіре салу оңай, бірақ оның әр қилы сәттерін көрсете білу ол да бір өнер деп ойлаймын. Өзім сол үшін мына Аққулы ауданына бүгін кітаптың тұсаукесеріне келіп қалдық. Осылай енді құрметтеп шақырып жатқандарына көптен көп рахмет. Аққулы өлкесінің талай спорт саңлақтары да облыс намысын тұрақты қорғап келеді. Бұл мекеннің палуандары көпке танымал. Волейболдан облыс құрамасы атынан ойнап жүрген бір қатар спортшы да Аққулы жерінен. Кітапқа еніп отырғанымызға, тарихта қалып жатқанымызға өте қуаныштымын. Ең біріншіден осы кітап авторы Дарико Абақызына үлкен алғыс білдірім келеді. Сол кісінің ұжымына алғыс білдірім келеді, осы кітапхананың ұжымына. Және осы кітапқа атсалысқан барлық адамдардың барлығына алғыс білдірем. Кітапхана басшылығы келер жылы бұл бастаманы жалғастыруды жоспарға алған. Себебі ауданда өніп өскен дарынды жастар аз емес. Енді бұл жоба дәстүрлі сипат алу бек мүмкін. Ақмаржан Қалымбек, Евгений Олейник, ертіс ақпарат, Аққулы ауданынан.